94-cü сеп. Катер 2 елді мекеннің арасын ағыспен 4 сағат жүзіп, 4 сағат 200 км жүзді. Ағысқа қарсы 5 сағат жүзіп 10 км аз, яғни 210 км аз, 190 км жүзген екен. Катердің меншікті ұзамдығын табыңыз. Бірінші ағыспен бірге дейді. Яғни екі жылдамдықты қосамыз. Меншікті және ағыстың жылдамдығын. Ол бізде жолды уақытқа бөлген кетен. Жолды уақытқа 200-ді 4-ке бөлеміз. 50 км сағат деген. Енді ағысқа қарсысын табамыз. Оны табу үшін меншіктіден ағыстың жылдамдығын азайтады. Оны жолын уақытқа бөлген кетен. 190-ды 5-ке бөлеміз. 38 км сағат. Енді біз жауаптарды тексереміз. Қосқан кезде 50 шығу керек, азайтқан кезде 38 шығу керек. Қосқан кезде 50 шығады, азайтқан кезде 38 шықпайды, қате. Қосқанда 50 шығады, азайтқанда 42, 38 емес. Қосқанда 50 шықпайды, қате. Қосқанда 50 шығады, азайтқанда 36, 38 емес, қате. Қосқанда 50 шығады, азайтқан кезде 38 шығады. Жауап дұрыс. Жауап Е болады.